Өңіріміздің жас өрені Нұржан Сәрсенғалиев дүниежүзілік көшпенділер ойында алыш күресінен бақсынады. Ел чемпионы халықаралық додада алғаш рет өнер көрсетіп жатыр. Бүгін біз спортшының шаңырағындамыз. Әкесінің жүрегінде қобалжу мен қорқыныш бар. Алайда ұлының байрақты бәсекеде жеңіске жететініне сенеді. Алғанда 10 жасында өзім спорт мектебіне апарып қатыстырған едім. Нұржанның осыны жетістікке жетеді деп ойлаған жоқпыз. Тек өзі тәртіпті не өде жүрсін деп, сол спортқа берген, бос жүрмесін деп, спортқа берген неміз бар еді. Спорт жағына баламнан зор үміт күтемін. Нұржанның спортқа деген қызығушылығы әкесінен дарған. Мансабын қазақ күресінен баста белбеу күресінде жалғастырған ол көп деген жетістікке жетті. Бүгінде халықаралық додада өнер көрсетіп жатыр. Өсе келіп, осы спорт жағына өзін талабын қойып, кішкентай кезінен бастап, спортқа атсалысты, белсенді болып, енді Астанада көшпенділік сайысы болып атыр, соған Алла берса Нұржан шығайын деп атыр. Енді бізде үміт күтіп отыр, мен жерде ағайындарымыз бәріміз жиналып. Біз енді осы семьямызбен Нұржанға мақтан тұтамыз. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына облысымыздан 3 спортшы қатысып жатыр. Садақшы Марат Бексұлтан 10-ші қыркүйекте сынға түсіп финалға шықты. Ал құсбегі Арман Қошқаров 12-ші 13-ші қыркүйекте өнер көрсетеді. Лаура Кесметова, Тілек Қабылғұмаров, жаңалық қызметі.